Жерлес ақын сөз зергері Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына орай оқушылар сарайында «Мен жастарға сенемін» поэтикалық кеш өтті. Шараға Толағай балалар театрының тәрбиеленушілері қатысты. 5 жыл бұрын ашылған балалар театрында бүгінгі күні 100-ге жуық ұл-қыз тәлім тәрбие алуда. Бір жыл ішінде жас артистер 10-ға жуық спектакльге қатысып, түрлі әдеби кештер мен концерттерде өз өнерлерін ортаға салады. Бұл жолы Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына орай өнерпаздар жерлес ақынның сондай-ақ өздерінің қаламдарынан шыққан жыр шумақтарын оқыды. Жалпы бұл шараның басты мақсаты, ең бірінші мақсаты Мағжан Жұмабаев атамыздың өлеңдерін қалай жақсылап оқып, халыққа өнеге ретінде жеткізу. Одан кейін біздің Толағай балалар театры немен айналысып жатыр қазір уақытта. Біз балаларды неге үйреттік, қалай өлең оқу керек екен, өзіміздің өнерімізді жұртқа паш еткізу басты мақсаты.